ұшақ апатына байланысты президент таңертең шұғыл тапсырма бергенін алдыңғы хабарларымызда айтқан болатынбыз бұл туралы мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев өзінің твиттердегі парақшасында жазды жолаушылар ұшағы апатынан қаза тапқан азаматтардың туыстарына көңіл айтқан президент азардап шеккендерге көмек көрсетілетінін де жеткізді сондай ақ апат себебін анықтау үшін арнайы үкіметтік комиссия құрылды кінәлілер заңға сәйкес қатаң жазаланады делінген твиттердегі жазбада